айтқанда, вакцинамен басқарылатын инфекциялардың алдын алудың негізгі жолы ол екпе алу. Сол себептен бүгін Атырау облысына денсаулық сақтау министрлігінің ұйымдастыруымен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілдері келді. Біздің өңіріміздегі вакцинация мәселесін, оған тұрғындардың көзқарасы бойынша және біздің өңірдегі діни көзқарас бойынша немесе басқа да бір сенімсіздік тудыратын мәселелер бойынша 2 күн бойы жұмыс жүргізілетін болады. Жұмыстың негізгі мақсаты осы денсаулық сақтау басқармасымен бірінші бірлесіп медициналық ұйымның қызметкерлерімен, екпе кабинетіндегі медицина қызметкерлерімен, одан бөлек ата-аналармен, сол вакцинаға қарсы көзқарастағы ата-аналармен, немесе діни әртүрлі көзқараспен қарсылық танытып вакцинаға қарсы болып жүрген ата-аналармен бәрімен кездесіп, олардың пікірлерін тыңдап, негізгі мәселенің, проблеманың түбірінен зерттеу болып табылады.